Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы «Үш ғұмыр, бір тағдыр». Қазақ әдебиетінде өзіндік орны бар үш бәйтерек атауымен белгілі болған белгілі тұлғалардың бірі бірегейі Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіров және Бейімбет Майлин. Тарихқа жүгінетін болсақ, 1921 жылдан 1954 жылдар аралығында бұрынғы КСРО-дан 3.007.777 адам жазықсыз сотталып, соның 642.000-ы атылған болатын. Қазақ зиялылары, мәдениет қайраткерлері түрмелерге тоғытылып, жазықсыз атылды. Олардың қатарында Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіровтер де жазықсыз құрбан болды. Бейімбет Майлинге тоқталатын болсақ, проза жанрында, драма саласында бірдей өнімді еңбек еткен қаламгер. Ол Садақ, қолжазба журналдарында, Айқын журналында, Қазақ әдебиетінде, газеті журналдарында алғашқы өлеңдеріне ден қояды. Сахара жұртының мұң-мұқтажын, арман аңсарын, әсіресе азаттық теңдік тақырыбын тілге тиек етеді. Бейімбет қазақ поэзиясында поэма жанрының өрісін ұзартып, өресін биіктетуге қомақты үлес қосқан. Оның Майдан қызы, Рәзия қыз, Қашқын келіншек, Зайкүл, Маржан, Өтірікке бәйге, Хан күйеуі, Кемпірдің ертегісі, Бөліс, Мырқымбай поэмалары тақырыбының әр алуандығымен, оқиғалық тартымдылығымен, өзіндік тіл стилімен қазақ поэзиясының көрнекті үлгілерінің бірі болып табылады. Сәкен Сейфуллин қазақтың атақты ақыны, жалынды жазушы, дарынды драматург, білікті ұстаз, мемлекет қайраткері. Қазақстанның қазақ әдебиетінің негізін салушылардың бірі. Қазақ ССР-ның Халық комиссарлар кеңесінің алғашқы төрағасы болған. 1914 жылы Қазан қаласында өткен күндер деп аталатын тұңғыш өлеңдер жинағы бастырып шығарған. Омбыдағы қазақ жастарының бірлік қауымы басшыларының бірі болған. Сәкен проза, драматургия, әдеби сын, әдебиеттану салаларында көрнекті еңбек етті. Жұбату әңгімесі Сәкеннің қазақ әйеліне арналған алғашқы прозалық шығармасы. Жемістер, біздің тұрмыс, сол жылдарда туындыларында замандастар өмірі бейнеленген. Сәкен қазақ халқының патшалық езгіге қарсы күресін тар жол тайғақ кешу атты тарихи мемуарлық романында көрсетеді. Публицистика саласының дамуына қосқан еңбегі баға жетпес қазақтың ескі әдебиет нұсқауларын зерттеу, бастыру ісімен де шұғылданды. Бейімбет талантының күштілігі сонда, шұғаның белгісі, оның биік емес, тек алғашқы адымы ғана. Және бір ғажабы, шұғаның белгісі және Қара шелектегі Айша, өзге шығармалардағы Күлпаш, Шарипа, Раушан образдарының арасында тұтас бір дәуір жатыр. Әуезов тілімен айтқанда, шұға Шиллер геройларына тән бір ғана импульстың құлы болса, соңғы атаған жұпыны әйелдер образында Чехов реализмінің кеңдігі, тереңдігі жатыр. Алғашқы қадамында шұғамен романтизмге, қазақ әдебиетіндегі дәстүрлі тақырыпқа сәлем берген Бейімбет, содан кейін оған қайтып оралмай, реализмнің кең арнасына түседі. Сөйтіп Бейімбет әдебиет ұзақ жылдар өтіп кетілетін жолға жедел түсті. Ерте ер жетті. Әйгілі ақын драматург, сөз зергері Ілияс Жансүгіров қазақ поэзиясының әдебиетінің барлық жанрларына қалам тартып, елеулі туындылар берген әмбебап дарын. Алғашқы жинағы 1928 жылы 34 жасында жарық көрген. Ілияс 5-6 жылдың ішінде арынан алға озып, Абайдан кейінгі дәуірдің аса көрнекті ақынына айналды. Прозалық драматургиялық талантты кесек туындыларын айтпағанда, Күйші, Күй, Құлагер сияқты классикалық шығармалар тудырды. Ілияс поэзиясы
ойға қанат, сезімге нәр берген, ешқашан ескірмейтін мәңгі жас поэзия. Өлімге жан екенсің қия алмайтын, өлеңнің құшағына сия алмайтын, қазақты көргің келсе, міне осы деп, көрсетсе жер жүзіне ұялмайтын, деп Сырбай Мәуленов ағамыз жырлағандай, ақиық ақын, атақты қоғам және мемлекет қайраткерлері, әдебиет зерттеушісі Сәкен Сейфуллиннің жарқында қайғылы өмір жолы оқырман қауымды бейтарап қалдырып көрген емес. Ілияс Жансүгіровтің шығармалары беріліп тұр, бұл жерде қарап шықсаңыздар болады. Оның ішінде жолдастар, күй, құлагер, күйші деген сияқты бірнеше туындылары берілген. Бұл жерде Бейімбет Майлин шығармалары, Тартыс, Шұғаның белгісі және де көптеген Қызыл жайлау, Күн құшағында деген сияқты шығармалары берілген. Ал мына жерде Сәкен Сейфуллиннің атақты шығармалары Айша, Көкшетау және өзінің мемуарлық шығармасы Тар жол, тайғақ кешу мемуарлық романды кітаптары берілген. Қазақ халқы үш бәйтерек деп атап кеткен Ілияс Жансүгіров, Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин қазақ әдебиетінде айтулы ақын, қарымды қаламгер, дарынды драматург ретінде үлкен үлес қосты. Олардың қаламынан Қазақстанның дарқан даласы, өндіріс орындары мен еңбек адамдарының іс-әрекеттері, өмірге деген құштарлықтары, болашаққа деген сенімдері кеңінен көрінеді. Үш бәйтерек ұлттық сөз өнерін азаматтық бейне, беделімен де, қайраткер, қаламгерлігімен де биік белестерді көтерді. Ұлт руханиятын даңқты туындылармен, тақырып байлығымен, жанрлық қырларымен, көркемдік әлемімен байытты. Қазақ бәйтерек ағашын киелі санап, қасиет тұтады. Тамырын тереңге жайған бәйтерек сан тарапқа жол ашып, көкпен жарыса өседі. Ұзақ жылдар бойы өсіп өнетін ағаш екен. Біздің қазақ халқы өз ұлын, батырларын ескеріп, еңбегін бағалап, 5 арыс, 3 бәйтерек деп өз сүрген қоғамына қарап, еңбегіне қарай толғап, бағалап келеді. Жас ұрпақ ағалар салған асыл жолды, олар қалдырған мол мұраны сақтап, қастерлеп, ұрпақтан ұрпаққа жеткізейік.